Елордалық полицейлер өткен аптаның соңында қауіпсіз жол іс-шарасын өткізді. Тәртіпке бағынбайтын жүргізушілерге, жаяу жүргіншілерге және скутер мен мопедке ерекше назар аударылды. Нәтижесінде тәртіп сақшылары алғашқы күні-ақ 1000-нан аса заң бұзушылықтың алдын алды. Көлікті мас күйінде басқарған 29 жүргізуші ұсталды. Сондай-ақ апаттық жағдайда жасаған 34 жол үстінде телефон пайдаланған. 95 қауіпсіздік белбеуін тақпаған 158 бағдаршамның қызыл түсінен өткен 41 жүргізуші анықталды. Скутер мен мопед жүргізушілеріне 81 хаттама толтырылды. 300-ден аса жаяу жүргіншіге айыппұл салынды.